Так, ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Естеріңізде ма? Мен бір неден бір не шығардым ғой? Инстаграмнан. Бір әйел кісінің доктордың бетпердесі жүрген. Мынау ғой деймін. Аты біздің ұялшақ медбеке дейміз ба, не дейміз дедім да. Мына кісінің аты Айнур екен. Қызметкер ғой бұл. Қызмет өзінің қызметтік лауазымын жоғары пайдалану деп аталады заң жүзінде. Мені угрожать етіп жатыр. Орысшалап, шүлдірлеп бірдеңені жазып қойыпты. Мен орысша түсінбеймін. Себебі Қазақстан азаматым, қазақша айтыңыз дедім. Қазақша айтыңыз, мен Қазақстан азаматым дедім. Сөйтіп болмаған мен деп жазды. Менімен бірге өзіңіздің желіңізге видео салдыңыз. Ол дұрыс емес. Менің ол видеода маска тақпаған болмаса, басқа кінәм жоқ. Менің рұқсатымсыз салғаныңыз үшін менен публично кешірім сұрайсыз. Одан кейін барып... Публично дегенде менің түсінігім бойынша елден YouTube-қа ма, әлде бір неге салып, ойбай, кешірерсіз, ойбай, мынандай қып қойыппын деп айтады екенмін да мен. Мен сөйтіп кешірім сұрайды екенмін да қызметкерлерден. Бұл жеке тұлға емес қой, бізді өйтіп қыспақ қалатын. Мемлекеттік құзыретіне ол қыспақ қалу кірмейді бұны. Бұны жұмыстан шығару керек міндетті түрде. Оны алып тастайсыз. Немесе сізге және видео түсірген адамға мен РУВД-ға барып, Абайский РУВД-ға барып, немесе басқа РУВД-ға барып, сіздерге арыз жазамын. Менің рұқсатымсыз ешқандай видеоны желілерге салуға сіздердің құқықтарыңыз жоқ. Маскаға мен жауап бердім. Сіз өзіңіз маскасы жүрсіз, реклама жасап жүрсіз, өзіңіз жаңағы өзіңізге газ вода құйып беріп жатқан қыздар, қыз тұр, бала тұр, оларда маска сұрап жатқан жоқсыз. Мен сұрауға міндетті емеспін олардың маскасын. Масканы қадағалайтын өзі орган бар. Біз әрине күрескенімізше күрестік, айтқанымызды айттық, ол кісілер де мені жақсы таниды. Маскасыз жүргендер үшін ұялатын болар, мүмкін оларға барып штраф салар, мен білмеймін. Барып сұрап салдарыңыздар. Ол жаққа да сізді шақырамын. Екіншіден, үйіңізде жұмысшылар жүр. Ол жұмысшылар да маскасы жүр. Сол үшін өзіңізге керек кезде масканы талап етпейді екесіз. Ал басқалардан талап етіп жатсыз. Ол енді дұрыс. Біз талап етпейді екеміз да. Медицина бола тұрып, сіз талап етпесеңіз, оны қалай талап етеміз, Айнұр ханым? Қазір төменде мен жазғам жауап. Талап еткеніңіз. Бірақ енді өзіңізден де талап етіңіз. Сізде жаңағы қоғамда өмір сүріп жатсыз. Былайша адвокаттан консультация алдым. Адвокат дегендер ол білмеймін. Қандай консультация беріп отырған, қандай адвокат екен? Саламатсыз ба, Айнұр ханым? Отбасыңыз аман ба? Сіз бейтіңіз. Ол YouTube желісінде Арман Алпысовтың каналында бар. Сетей болып тұр. Және мен каналыма, өзім YouTube каналыма салатын боламын әрі қарай да. Біріншіден, екіншіден оны сіз РУВД-ға емес, сразу азаматтық сотқа беріңіз. Ол РУВД қарамайды ғой. РУВД ештеңе істей алмайды полиция. Ана ақылдасқан адвокатыңызға соны айта салыңыз. Асекең сөйтіп айтып жатыр деп. Сіздер COVID-ке қарсы күрес болып бекітілу керексіздер. Медицина біздің конституциялық құқықтарымызды таптамай қорғау керексіздер. Біздің конституцияда құқықтарымыз бірінші бабы бар. Өмірімізге нұқсан келтіріп жүрсіздер. Мүмкін сіз... Яғни конституцияның бірінші бабын айта өтейін. Ең қымбат қазынасы адам. Адамның өмірі дейді. Бостандығының құқықтары дейді. Өмірін біздің билік басшыларымыз сол медициналарға бекітіп қойды. Біз ауырып барсақ, бұлар міндетті түрде тегін медициналық жәрдем көрсету керек. Потому что бұларға билік басшылары бекітіп қойды ғой, міндеттеп қойды ғой жоғарыларына, мойындарына. Тегін медициналық жәрдем көрсетуге міндетті бұлар негізі. Алайда бұлар жасамайды ондай нәрсені. Кейбір жерде ақша алып жатырғанын біліп жатырмыз. Қарамайды, өз құзыреттерін асыра пайдаланып жатырғандарын біліп жатырмыз. То ли ана врач жоқ, то ли заведующий жоқ, то ли анаушы жоқ, мынаушы жоқ деп айтыр. Адам не қылады? Соңында ақылы клиникаларға барады. Ақылы клиникаларға барады. Бұл дұрыс емес ол. Яғни жақсы маманын таппайсың тегін жерден. Елдердің барлығы бағанағы
медстрахование төлеп жатырмыз, например, біз. Сонда не, біз өзімізге тиесілі тегін медициналық жәрдем ала алмаймыз ба? Ауру таратып жүрген шығарсыз, мен білмеймін. Алайда аурумен күресетін бірінші департамент сіздер, соған қарсы тұрып беру керек сіздер. Ауру таратып жүрген шығарсыз дегеніме, маскасыз жүрген үшін айтып жатырмын. Бірінші есімесіңізге әлі аяқталмады сөзім. Бірақ мен өтеген запись жасалатын. Я, екеуімізді қоса сотқа берсеңіз болады. РОВД-ға жазсаңыз да болады. Проблема жоқ, бірақ оның РОВД-ы қарамайды. РОВД полициялар дымда қыла алмайды. Адвокатыңызға солай айтыңыз. Асхат юрист солай айтты деп. Жақсы? Мен қорқып тұрған ештеңем жоқ. Сіз қызметкерсіз, қызметкер болғаннан кейін сондай жаза алу керексіз. Сізді қызметкерлерді салуға бізде ешқандай бір заң тыйым салмайды. Сіз жеке тұлға емессіз. Ол кезде қызмет бабында жүрсіз, қызмет атқару бабында. Ұқтыңыз ба? Кешіріп қойыңыз. Сөйтіп мен ешкімнен публичный былай кешірім сұрамаймын. Менің істеп отырғаным заңсыз әрекет емес, себебі және саясатқа да кірмеймін. Тек қана билік басшыларының белгілеген заң аясында қызмет атқарам. Және сол заңдарды қалай халық түсінетінін түсіндірем. Түсіндің ба? Екінші есемесіңізге, өзім маскасыз жүргенде мен отбасыммен жүрмін, газбада ішіп жатырмын. Маскасыз іше алмайды екен ол газбадан, маскамен. Ал маскасыз жүрген қызметкерлерге менің шатағым жоқ. Мен қолымнан келгенше күрестім. Қызметкер деген жаңа газбада құйып беретін, сататын, ақша алатын қызметкерлерді айтып жатырмыз бұл жерде. Басқалар емес. Алдымен сіздер түзеленбей, қазақтың басқа жеке тұлғалары түзеленбейді. Қазақ елі. Осыны жақсылап қоғып алыңыз. Негізі бізде билік басшылары бекітті ғой, әрбір мемлекеттік органдар ше, яғни оның ішінде денсаулық сақтау министрі кіреді, денсаулық сақтау департаменті кіреді. Ішкі істер министрлігі кіреді, ішкі істер департаменті. Сол сияқты солардың қызметкерлері, бізді тұздайтын қызметкерлердің өздері түзелмей, қарапайым халық ел түзелмейді ол. Себебі білмейді ол. Біледі тек қана сол ақ халаттылардан көру керек біз. А, маскамен жүреді екен, а, перчаткамен жүреді екен. О, қолын жаңа антисептикпен тазалап жүреді екен деп контактта болған кезде. Сөйтіп қарап білу керек біз қой. Бұлар ондай нәрсе көрсетіп жатырған жоқ та, наоборот көрсетіп жатыр. Кейіннен қарапайым халықты штрафовать етіп жатыр. Өздеріне штраф салса, міне қараңыздар, қандай шырылдап мені жаңа угрожать етіп қорқытып, адвокат дейді, тағы бірдеңе дейді. Ондай адвокаттар жоқ бүйтіп бұған консультация беретін. Мен білмеймін адвокаттар. Егер сол адвокат ондай консультация берген болатын болса, оның білім деңгейін мен білмеймін қандай екен. Білімді адам ондай айтпайды. Қатты айтқан болсам кешіріп қойыңыз. А менің үйімде жүрген қызметкерлерді тауып алып, штраф салса болады. Проблема жоқ. Жіберіңіз. Оған арыз жазсаңыз болады иншалла. Келіс. Мен тауып алып дедім. Қызметкерлер кетті уже. Босады. Біріншіден. Екіншіден үйге келіп, міне. Мен олармен жеке-жеке сөйлесем. Келген адамдармен. Полный состав болып келсін. Оны да ескере өтіңіз, иә? Полный составқа 5-6 адам керек, бірақ жеке тұлғаның үйі. Полный состав болады. Волонтерский группа. Полицейский участке осы жердің. Мен танитын болу керек тағы. Атамекен, әкімшіліктен, цестен осы 5-6 составтағы адамдар кіру керек. Тексеріп келе алмайды олар. Адамдармен. Полный состав болып келсін. Оны да ескере өтіңіз, иә? Полный составқа 5-6 адам керек, бірақ жеке тұлғаның үйін тексеріп келе алмайды олар. Соны біле біліңіз. Жақсы? Себебі жеке тұлғаның үйін тексеріп келе алмайды деген себебім, мен қоғамдық қабылдайтын жер емес менің үйім. Менің өз отбасым кіріп шығып жүретін жер. Ол жерде ешкім тексеріп келуге ақысы жоқ. Медицинский маска тағып отырсыңдар ма? Қандай шай ішіп отырсыңдар? Көк шай ма, қызыл шай ма деп, например. Түсінді ме? Осындай қызық-қызық қызметкерлеріміз бар біздің. Тамашалаңыздар осы видеоны, салам, өз бағаларыңызды беріңіздер. Бізде сондай. Бізді ойлайды білімсіз деп. Халық көзі ашылған, көкірегі ояу.